Облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов мұнай-газ саласы қызметкерлерін кәсіби мерекелермен құттықтады. Атырау үшін айтулы саланың маңызы зор екендігінде атап өтті. Өңірде өндірілетін мұнай-газда жыл санап артып келе жатырған тілге тиек етті. Сәні мен салтанаты келіскен жиынға ақ жағалылардан бөлек қолын қара алтынға малып, өңірдегі мұнай-газ ісінің өркендеуіне үлес қосқан сала ардагерлері мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Бұл кеште төсбелгі тағып, алғыс алғандар құшағы гүлге толған мұнайшылар көп болды. Атырауымыз ғана емес, тұтас жұртымыздың басты байлығы, алтын қазынасы. Тәуелсіз Қазақстан қуатты елге айналып, экономикалық әлеуетін артуында ерекше маңызға ие. Мұнай-газ өндірісі Атырау үшін байырғы кәсіп. Басталын қаршын бүрден алатын қара алтын өндірісі ғасырдан астам ел игілігіне қызмет етуде. Екі жыл бұрын Қазақстан мұнайын 20 жылын атап өттік. Биыл да сол мұнайына 100 жыл толып отыр. Тұтастай алғанда облысымыздың мұнай-газ кешені саласында қазір 25 мыңнан астам адам қызмет етуде. Осын өзі көп нәрсені аңғартса керек. 1991 жылмен салыстырғанда облысымызда мұнай өндіру 3,9 миллион тоннадан 46,7 миллион тоннаға дейін, яғни 12 есе артты. Ал газ өндіру болса 683 миллион текше метрден 24 миллиард текше метрге дейін көбейіп, атап айтқанда 35 есе өсті. Өткен жылы республикада өндірілген мұнай көлемін 54% және газ көлемін 43% біздің облыс қамтамасыз етті. Сондай ақ бүгінде Атырау мұнайы әлемнің 19 еліне экспортталды.